Ақтөбеде адам өліміне себеп болған лифттің техникалық жағдайына жауапты қызметкер өз кінәсін мойындаған жоқ. Іске қатысты бүгін басты сот талқылау өтті. Онда серіктестік директоры Жанабеков пен лифт жөндеуші Ақжанов жауап берді. Оларға қылмыстық кодекстің 306 бабының 3 бөлімі бойынша айып тағылған белгілі. Яғни күдіктілер 4 жылдан 8 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Еске салсақ, биыл сәуір айында лифттің кабинасы мен тақтаның арасында қысылып қалған Айзат Әбдісамат ауруханаға жетпей көз жұмған еді. Тексеру барысында жеделсатының техникалық жағдайы сын көтермейтіні анықталған болатын. Айта кетерлігі, қазір қалада 282 лифт болса, оның 113-інде тиісті техникалық құжаты жоқ. Әділ жаза күтемін мен. Мен соттан әділ жаза күтемін. Лифтіні жаңағы үстінен қарайтын кәсіпкердің бастығын кінәлаймын, себебі жаңа жауап бергенде де көрдіңіздер, ешқандай жауапкершілік жоқ, ешқандай тексеру жоқ, ешқандай да маған материалдық, моральдық ескін қажеті жоқ. Менің баламның өліміне кінәлі адамдар әділ жазалансын деймін.